Ассаламу алейкум. Турлан мола деген қорым. Асау Турлан деп те айтады. Асау Турлан Соркөл деген жерде Қарабаймен, Қарабайдан 30 километр шамамен Дастурға тіке шыққан жолда. Шеркеш Шүйіш Төлеш Қалиұлы Әлімбай. Шеркеш Қылышкестен Тілес Шорманұлы Балабай. Турлан батыр деп те айтады. Батыр болғандығын жалғыз кесені алдыңғы жағында 3 құлпытас тұр. Ортасындағы Асау Турландікі. Біреуі әкесі Асаудікі, мына құлпытас Асаудікі болу керек. Алдын ұрпақтары белгі қойған руы Шеркеш. Бұл белгілі Атырау облысындағы Нақпайыптардың аталары. Шеркеш дейтін қойыс деп кетіп жатыр. Тайпасы, қойыс тайпасы. Сүйініш сияқты. Сүйініш бөлімі. Құлбай сияқты. Құлбай ішінде деп кетіп жатыр. Ішінде сияқты. Одан кейін маңдай деп тұр. Асау деген кісінің әкесі маңдай, баласы Асау опат 95 жасында 1862. Так, опат болды, бұл тасты алып қойды балалары. Қосмәмбет пе? Қосмұхаммед сияқты, Қосмұхаммед. Жанайыс бар қарай. Янайыс Мұхаммед. Ис Мұхаммед пе? Және деген сөз кеу. Қосмұхаммед және Ис Мұхаммед дейді. Ар қарай Жарылқағұл Мәрхамат деп кетіп жатыр. Так, мынау калима шахада, ла илляха илlalloh Мұхаммад Расулулла. Құлпытас өте сапалы жасалған, өте шеберлікпен жасалған көріп отырық. Жазуы да бәрі жақсы сақталған, белгі қойған аталары, ұрпақтары. Енді бұл Турланның өзінің құлпытасы, кесені Турлан молаға арналған, әкесінің бейіті арт жағында. Сосын мынау кім екен? Бауырым екен. Ұмытып қалып отырмын. Турланның, Алыбек Мамед Турланның баласы екен бұл. Оның кесенесі мына жағында. Асаулы Турлан 49 жасында. Шеркеш руы қойыс тайпасы. Сүйініш бөлімі Асаулы Турлан батыр деп жазып жатыр. Батыр болған, опат 49 жасында 1855 жылда жаздырды. Баласы Бек Мұхаммед. Осылай Қызылқоға жақта құлпытасты кесенені осы алшақ сатыке, осы жерде құлпытас шамамен 4 метр жерде тұрғы. Енді бана айтқандай, бұл Турланның баласы Бек Мағамбет дейді. Кесенесі шамамен 4 метрдей болады биіктігі. Тілеген молаға жақын. Ана жақта Тілеген мола көрініп тұр. Таздардың мекендеген жерлер. Шеркеш қойш Алпар Дәулетұлы Сарбала.
Тек қойыш Жұмағали Төлеп Байгелді ауылы Дәулетбай Жарлаш Жайылымбет Құмаш Қылыш кестен бөлімі жұмық Қазанға бұл Шорман ата бел қойған ұрпақтар құлыптасы жоқ енді бұның. Шолпан бөлімі Күмісбай дұрыс оқылуға келіңкіремейді. Тұрлан мола деген осы.